Ал шығыс Қазақстанда коронавирустық инфекцияға қарсы вакцинациялау жалғасуда. Бүгінге дейін аймақта 8,5 мың адам қауіпті індетке қарсы екпе алып үлгерген. Олардың ішінде 7 мыңнан астамы дәрігерлер болса, қалғандары мұғалімдер мен күштік құрылым өкілдері. Олардың қатарында қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері де бар. Облыстық департаментке қарайтын 11 мекеме және барлық пробациялық қызмет өкілдері өз еріктерімен екпе алып жатыр. Себебі вакцинация ең алдымен ұжымдық иммунитетке жету үшін қажет. Өңірдің қылмыстық атқару жүйесінде 1 мыңнан астам адам еңбек етеді. Олардың көбі коронавирус инфекциясының таралуын тежеудің бірден бір жолы вакцинациялау деген пікірде. COVID-19 ауруының алдын алу мақсатында және өз біз екпе жұмыстарын қабылдауға жаңағы қызметкерлер арасында да барлық жұмыстар жүргізілді, оларға түсіндірілді. Бүгін өзім бастап кеп басшылық құрамнан осы екпені қабылдадым. Жағдайым жақсы. Алдағы уақытта да қызметкерлерге осы екпені қабылдауға кеңес беремін. Коронавирусқа қарсы екпегу ісі басталғалы Шымкентке Спутник V алғашқы компонентінің 7400 дозасы және ревакцинация үшін 5800 дозасы жеткізілді. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазиловтың айтуынша, екпе алған азаматтардың ешбірінде вакцинаның кері әсерімен жайсыздық болмаған. Сондай-ақ вирустың өзгеріске ұшыраған түрлері әзірге Шымкентте кездескен жоқ, деді ол. Өткен тәулікте жұқпалы дерттің белгілері 47 азаматтан табылды.